Түске жақын мезгіл еді. Жота-жотадан қарауыл салды. Жілке тұмсығын төсеп белгілі иіс күтті. Алыстан таныс иіс келіп мұрнына жетті. Манайға жалт-жалт қарап алып, қырдан-қырды, адырдан-адырды кезіп отырып, күнбатысқа қарай шырқап салды. Көп іздеді. Аяғында күн кешке жақындағанда бір жотаның басында шошайған аттылы қойшыны көрді. Айналасында сол төбенің бетінде қой шашылып жайылып жүр. Теріп жеуге шашқан шашудай. Бірақ жақында ауыл бар. Алыстан ағындай бет түзеді. Жалғызақ қарасын көріп қалған қойшы айғайды салып, бұған қарсы шапты. Қойшы үлкен емес, бала даусы шошытпайды. Қой дүркіреп үркіп, қойшыға қарай қашты. Қасқыр жақындап бір қызыл қойға ауызды салғалы ентелеп келіп қалып еді. Мағынадан айғайлап келе жатқан қойшы қасына кеп қалыпты. Еріксіз жалтарып бұрыла беріп еді, қойшы бастырып қуып жөнелді. Бой салып, қорқып қашқан жоқ. Содан ба болмаса тегі жүйрек пе? Әйтеуір бозат бастырмалатып, жетіп келіп, көксеректің жотасына жеңіл ағаш сарт етіп тиіп қалды. Сол-ақ екен, қарсы бұрылып алып, аттыға қарай арс етіп шашып қалды. Арандай ашылған ауыз бірдемені жұлып түспек еді. Ыңғайына бала тонының өнері ілінді. Соны бөксертіп, жұлып түскенде бозат осқырып атқып кетті. Баланың шошыған айғайы шықты. Қасқыр артына айналып тап бергенде мөңкіп жүрген боздан бала аударылып құлап түсті. Көксеректе қазірде бұрын ешқашан білінбеген долылық, жайындық бар еді. Туғаннан бергі барлық көресі осыдан. Екі аяқтыдан дегендей жығылып, домалап жатқан балаға тап берді. Оқыс секіргенде санының жарасы ашылып, тыз етіп ашып қалып еді. Ол бұрынғыдан жаман ызаландырып, құтыртқандай. Бос ұзап қашып кетті. Қой да жоқ. Екпіндеп, секіріп, ырылдап кеп баланы бас салды. Бұл бала құрмаш еді. Қойшы ауырып қалып, әкесі бір күнге қойған жіберген еді. Астына мінгені өзінің жүйрік боз дөнені болатын. Үстіне гүрілдеп, қасқыр төніп келгенде көз бір ашылып, бір жұмылады. Басына таман арандай ашылып келе жатқан ауыздың жоғарғы жағында өзіне таныс құлақ көрінді. Сол жақтарды тілі құлақтың жартысы салпылдап тұр. Ақырғы сезген білгені сол. Содан бері баланың үні өшті. Қасқырдың аузы теместен бұрын өліп кетті. Көксерек ырылдап тұрып тісінің ұшымен қағып, жұлып алып, басын шайқап өткенде баланың бір жақ көзін қопарып алып кетті. Жүріп барып жатып қылғып салды. Түнде баланың өлігін тауып алысты. Жанында тайдан ізіндей болып үлкен қасқырдың ізі жатыр екен.